спортпен айналысу өмірге деген құлшылықты арттырады. Тірек қимыл аппараттары зақымданған, құлағы естімейтіндер мен сусамыр дертіне шалдыққан мүгедектер дәл осындай пікірде. Қашанда сан түрлі спорттық жарыстарға жоғары белсенділікпен қатысатын бейқам жандар бұл жолы шаңғы жарысынан оздырылған додадан кенже қалмады. Жарысты тамашалап қайтқан тілші бейнематериалында толығырақ. Бірі толық мүмкіндігі бола тұра спортпен айналысу орнына бар денсаулығын компьютердің алдында отырып құртса, енді бірі денсаулығының кінәрәті бар екендігіне қарамастан спорттың барлық түріне құлшына қатысып, өзгеге үлгі болып келеді. Солардың бірі бүгінгі мүгедектер арасында шаңғыдан өткізіліп отырған жарысқа қатысушылар. Бұлардың бірінің құлағы естімесе, бірі сөйлей білмейді. Сусамыр дертіне шалдыққандар да бар. Ал көпшілігі тірек қимыл аппараты бұзылған мүгедектер. Өз аяқтарының орнына протезбен шаңғы тебушілер де табылады. Бұндай жарыс жылда оздырылады, ал қатысушылар саны тек артып келетіндігі қуантып отыр. Дүниежүзілік денсаулық күніне арналған мүгедектер арасында бүгін шаңғыдан жарыс. Осы жарыспен біздер салауатты өмір салтын насихаттап, бұқаралық спортты кеңінен дамыту мақсатында осы шараны өткізіп жатырмыз. Намыс спорт клубы мүгедектерге тек қана шаңғыдан жарыс емес, тағы да үстел теннисінен де, дартстан да, кіші калибрлі оқтан, мылтықтан оқ ату, шахмат, шашка және де тоғызқұмалақтан өткізіп жатыр. Өте белсенді қатысады. Спорт десе, ішкен асын жерге қоятын қатысушылардың бір бойында бірнеше өнер бар. Мәселен, жасы 60-қа жеткен Бақытжанаға бүгін мәре сызығын бірінші кесті. Ол шаңғыдан бөлек үстел теннисі және жүзу спорт түрімен сүйісіне айналысамын деп отыр. Тірек қимыл аппараты зақымдалған үшінші топ мүгедегі спорт өмірге деген құлшынысты арттыруға септігін тигізеді дейді. Денсаулыққа қажет, мына деген жастарға не боламыз, көп боламыз да. Бізге қарап, олар да спортқа қатысады. Жақсы ғой, спорт деген өте тамаша. Бүгінде күнде қандай. Ну енді қиын, олар деген енді өзін тұрмысат, нетет, протездің балдар жігіттер бар, аяғы жоқ протезпен жүре жайлап жүреді. Шаған өзенін нағыз спорттық дода алаңына айналдырған қатысушылар саны бүгін 70-ке жетті. Жыл соңына дейін намыстың қолға алуымен мүгедектер арасында өтетін басқа да спорт түрлері барысында спортшылар қатары толыға түсеріне ұйымдастырушылар күмән келтірмейді. Динар Сәлі, Дәурен Дүйсенбиев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.